Еліміздегі ең ірі әлем букмекерлік кеңсесі жабылды. Спорт ойындарға бәс тігетін орталық заңсыз ойын бизнесін ұйымдастырып салықтан жалтарған үшін қызметін тоқтатты. Ұлттық қауіпсіздік комитеті мен Алматы қалалық прокуратурасы тіпті Олимптің әкімшілігі отыратын кеңсесіне де бас кірген. Өйткені құмар ойынға құныққандардың қалтасын қағатын букмекерлер интернет арқылы лицензияланбаған ойын ұйымдастырыпты. Одан түскен табыстың бір бөлігін шетел асырып отырған. Десе де арнайы операция кезінде елден заңсыз ақша шығару жолдары жабылды. Қазір Олимптің басқа да экономикалық қылмысқа қатыстылығы тексеріліп жатыр. Ал осыдан бір апта бұрын Алматы қалалық ауданаралық мамандандырылған әкімшілік соты Олимп брендімен ұтыс қабылдап жүрген OnlyBet және AlphaBet компанияларының лицензиясын 6 айға тоқтатқан болатын. Соған қарамастан жасты да кәріні де өзіне жіпсіз байлап алған Олимп сайты әзірге жұмыс істеп тұр. Алайда ұлттық қауіпсіздік комитеті алдағы уақытта онлайн бәс тігу де тоқтатылатынын хабарлады.